Assalamu alaikum qadirmendi telekörermen, Atırau arnasının tikeli eferinde anığında qoğamdıq sayasi bağdarlaması. Jalpı bugüngi eferimizdiñ taqırıbın qaup qaydan demeñiz dep aldıq. Yağni qalamızdağı ört qaupsızdıgı, su qaupsızdıgı, qazırğı taŋdağı özekti muz qaupsızdıgı jönide keremet äñgime örbitemiz. Studiyada men Nursultan Nursey jäne bugüngi bağdarlamamızdıñ qonağı men tanış bolıñızdar. Atırau qalası Tötenşe Jağdaylar Basqarmasının bastığı azamattıq qorğau mayoru Babayev Ghabit Abdinabiyulı. Ghabit Mirza, studiyamıza hoş geldiñiz. Бирден сұрақтардан басақ кетейік. Енді жыл басталғалы қала аумағында қанша өрт оқиғасы тіркелді? Өрттен қанша адам жарақаттанып, қаншасы мерт болды? Қайырлы кеш Атырау қаласының тұрғындары мен қонақтары. Енді айта кететін болсақ, жыл басынан бері барлығы 31 өрт оқиғасы тіркелген. Осы бір 31 өрт оқиғасы бізде енді былай бөлетін болсақ, көбіне ол тұрғын секторларда орын алып жатыр. Енді жарақат алған адамдардың санына тоқталатын болсақ, бұл енді жыл басынан бері осы барлық 31 өрт оқиғасынан бір адам жарақат алған. Енді мына өрттің басым көпшілігі көбіне қай жерлерде орын алып отыр? Осы өрттің басты себептері неде? Енді осы орын алған 31 өрт оқиғасына тоқталатын болсақ, басым көпшілігі бұл енді 16 өрт бұл тұрғын секторларда орын алған, және 9 өрт бұл бізде автокөліктерде орын алған. Сонымен қатар 3 өрт бізде объектілерде орын алған. Бұл енді атап айтатын болсақ, бұлардың енді басым көпшілігінің негізгі себептері бұл автокөліктерде алатын болсақ, автокөліктердегі өрттердің басым көпшілігі бұл электр желілерінің қысқаша тұйықталуынан орын алып отыр. Сонымен қатар тұрғын секторлардағы өрттер ол енді қарапайым өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамау салдарынан орын алып отыр. Яғни енді біз атап айтатын болсақ, енді ол темекі, сөндірілмеген темекі тұқылынан енді көбіне қазір соңғы кездері балкондар өртеніп жатыр, балкондарда өрт болып жатыр. Енді ол жоғарғы қабаттағы тұрғындардың темекі тұқылын сөндірмей осы тастау әсерінен осы балконға темекі тұқылы түсіп, ары қарай өрт оқиғалары орын алуда. Сонымен қатар мынау балалардың қараусыз қалдыру, яғни жанғыш сіріңкелерді осы балалардың қол жетімді жерге қою арқылы осы балалар сіріңкемен ойнап, осының арқасында өрт оқиғалары орын алуда. Сонымен қатар мынау газ плитасындағы тамақтар бар, осы қараусыз қалдырып кететін адамдар, осының салдарынан да өрт оқиғалары орын алуда. Негізгі басты себептер осы адами фактор болып саналады. Мына енді қазір біз тұрғын үйдегі өрттерге тоқталдық қой. Мына қазіргі соңғы кезде әлеуметтік желілерде қазір таралып жатыр ғой, мына автокөліктердегі өрттерде көбейіп кеткен секілді. Күні кеше осы брифингте де хабарланды, көбіне жаңағы Ресейден келген автокөліктерде орын алып жатады дейді. Осыған пікіріңіз қалай? Енді жалпы бұл енді айта кететін болсақ, енді былтырғы жылмен салыстырғанда, осы кезеңмен салыстырғанда автокөлік өрттері әрине көп. Былтыр енді 6 өрт оқиғасы орын алса, осы кезеңде қазіргі таңда 9 өрт алған осы автокөліктерде. Енді бұлардың басым көпшілігі осы электр желілерінің қысқаша тұйықталуынан орын алуда. Жалпы енді былай енді біз талдау жұмыстарын жүргізгенде енді көбіне осы Ресейден келген автокөліктер, бірақ алайда оның ішінде біздің осы Қазақстанда осы мемлекеттік неде тіркеуде тұрған автокөліктерде де өрт оқиғалары орын алуда. Енді бұның басты себебі осы енді автокөлікті біз жаңағы автокөліктерді техникалық байқаудан өткізгенде дұрыс қарамау осының салдарынан, және тоқ желілерінің ескіруі осының салдарынан осындай өрт оқиғалары орын алып осы адамдарға шығын келтіруде. Бұны енді болдырмау мақсатында тұрғындарға қандай кеңес айтасыз? Енді жалпы бұны болдырмау мақсатында бізде енді біз осы қаңтар айында осы автокөліктерде өрт оқиғасы көбеюіне байланысты осы қалалық төтеншелер басқармасымен осы автокөліктегі өрт қауіпсіздігі акциясын өткіздік. Енді бұл акцияға жалпы жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп осы үгіт насихат жұмыстарын жүргіздік. Осы көшедегі жаңағы автокөліктерді тоқтатып, олардың өрт қауіпсіздігіне тексеру жұмыстарын, қарау жұмыстарын жүргіздік. Сонымен қатар жаңағы түсіндірме жұмыстарын жүргізілді осы біздің қызметкерлермен. Осы автокөліктегі бізде осы автокөлік өрт сөндіргішін тексердік, бар жоғы қалай қолдану керектігі осы жөнінде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп бердік. Сонымен қатар енді айтатын ол автокөліктегі электр сымдарына
мұқият болу, қадағалау, осын техникалық байқаудан өткізгенде барынша дұрыс тексертіп, қаратып алу, қандай да бір кемшіліктер орын алса, тез арада оны қалпына келтіру сияқты кеңестер береміз. Сонымен қатар енді автокөліктеріңізде осы өрт сөндіргіш құралын алып жүріңіздер. Енді ең бірінші қазір эксперимент жасау кезінде осы автокөліктердегі өртке эксперимент жасау барысында жалпы көп адамдар елемейді, тоқтамайды. Кейбір автокөліктердегі өрт сөндіргіштер ол жарамсыз болып табылады. Осыған байланысты өрттің көлемі үлкейіп кетуіне, автокөліктің толық жанып кетуіне осындай негіз болып жатыр. Сонымен қатар енді осы автокөліктерде біз осы біздің мынау спецаптосон дейміз, арнайы автоцонда қазір енді барлығына белгілі, қазір енді шетелдік осы автокөліктерді осы мемлекеттік тіркеуге алып жатыр. Соған байланысты қазір сол жерде де үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп, түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Барлық үнпарақтар таратылып, автокөліктегі өрт қауіпсіздігі бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жалғыз рахмет. Енді мына алдағы осы жылыту маусымы кезеңдеріне қандай іс-шаралар өткізу жоспарлануда? Жалпы енді алдағы жылу маусымы кезеңінде енді жылу маусымына толық тоқталатын болсақ, енді бізде жылыту маусымы ол 2022 жылдың 15 тамызынан басталған болатын. Қазір яғни сол жаздан бастап қыстың қамын жазды ойла дейсіз ғой. Иә, 15 тамыздан басталып 15 сәуірге дейін осы жылыту маусымы болып табылады. Енді жылыту маусымынан қазіргі таңда осы 15 тамыздан бері алып қарайтын болсақ, қала көлемінде 141 өрт оқиғасы тіркелген. Енді көбіне бұл өрт оқиғалары осы айтатын болсақ, әрине осы тұрғын секторларда орын алып жатыр. Осыған байланысты бізде көптеген жұмыстар атқарылуда. Жалпы енді қазіргі таңда осы кезге дейін барлығы 22 мыңға жуық тұрғын үй араланып, қала көлемінде 45 мыңнан астам үнпарақтар таратылған. Сонымен қатар біз енді аптасына, айына жалпы брифингтер өткізіп тұрғыз, өрт қауіпсіздік талаптарын сақтау жөнінде. Сонымен қатар осы төтенше жағдайлар басқармасының, департаментінің және де осы жергілікті атқарушы орган қызметкерлерімен, жергілікті полиция қызметтерімен, Қазтрансаймақ, сонымен қатар Қызылай, бізде еріктілер тобымен бірлесіп, осы волонтерлармен бірге бірлесіп, осындай тұрғын үй секторларын аралап, қандай да бір жаңағы өрт қауіпсіздік талаптарын сақтауын, сонымен қатар енді орын алып жатқан өрт қауіпсіздік талаптары енді болады ол үйде. Сол бойынша біз жаңағы ескертіп, айтып кетіп жатырмыз. Сонымен қатар мынау қала көлемінде билбордтар шығарылуда, мынау қала көлеміндегі экрандарда осындай өрт қауіпсіздігі жөнінде бейнероликтер көрсетілуде, мақалаларда жиі-жиі мақалалар жариялануда. Енді осы жұмыстардың барлығы атқарылып келе жатыр, бұдан ары да ары қарай атқарылатын болады. Сонымен қатар мынау қала көлемінде орналасқан орта мектептерде осы енді балаларға үгіт насихат жұмыстарын осынау және де осынау балабақшаларда осы енді көбіне осы балаларды қараусыз қалдыру себебінен осы өрт оқиғалары орын алуда. Осыған байланысты түсіндірме жұмыстарын өткізіп жатыр. Сонымен қатар интерактивті сабақтар өткізіліп жатыр. Сонымен қатар енді осы балабақшаларда енді жарыс түрінде осындай патриоттық сезімін ояту мақсатында және де өрт қауіпсіздік талабын сақтау білу мақсатында осындай жарыс түрінде жарыстар ұйымдастырылып, әрқандай іс-шаралар атқарылып жатыр. Рахмет. Енді мына көліктің, автокөліктердегі өрттердің шығу себептерін айтып кеттік, бұл мына тоқтан болуы мүмкін деп. Енді қазір мына тұрғын үйлердегі осы өрттердің негізгі себептері қандай? Тұрғын үйдегі негізгі өрттің себептері бұл тоқталатын болсақ, бұл енді жаңағы ақаулығы бар электр қондырғыларын пайдалану, сонымен қатар темекі шегу осы үйде, сонымен қатар балаларды қараусыз қалдыру, тамақты газ плитада қойып қараусыз қалдыру салдарынан, осының салдарынан осы тұрғын үйдегі және де осы электр желілерінің қысқаша тұйықталуынан осы өрт оқиғалары орын алуда. Қазір мына жерлерде көбісі котел пайдаланады ғой. Бұнда бір жаңағы азаматтарға деген, тұрғындарға деген өзінің бір қауіптілігі бар ғой. Енді осының кесірінен көмірқышқыл газын улану фактілері бойынша енді орын алған кездерде болды. Жалпы қанша адам осындай жағдайға душар болды? Жалпы енді атап айтатын болсақ, бұл енді былтырғы жыл енді осы жылға бізде
ондай көмір қышқыл газына улану фактісі орын алған жоқ. Енді былтырғы жылы айтатын болсақ, ол барлығы 13 адам көмір қышқыл осындай табиғи газға уланып, осындай алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Оның ішінде 3 адам қайтыс болды осы көмір қышқыл газына улану әсерінен. Енді бұл бойынша да біз енді жиі-жиі осы Қазтрансаймақ қызметкерлерімен бірлесіп осы жаңағы котелдарды қарау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді өзімізбен бірге алып шығып, олар да өзін түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Сонымен қатар брифингтер өткізіп жатыр бұл бойынша. Бірақ осыған қарамастан енді осындай оқиғалар кездесіп тұрады. Енді анау енді мүржелерді тазартып тұру керек. Ол деген енді айына бір рет мүрже тазартып тұру керек. Енді мүрже бірелеп қалып, соның салдарынан газ ішке қарай соғып, осы газдан улану фактілері орын алған негізгі себептері. Енді бұның барлығына өзіміз енді адамның денсаулығы ең басты құндылық дейді ғой. Адамдар осыған аса көңіл бөліп, осындай қарапайым өрт қауіпсіздігі осы ережелерді сақтаса, осындай оқиғалар болмайтын деп есептейміз. Мәселен, осы мына котелға қатысты, яғни жылыту нелері, қондырғылар, осыған қатысты Қазтрансаймақ аймақтары түсіндіру жұмыстарын жүргізеді ме? Мәселен, қондырған кезде әр үйде сондай ауа сорғышы болу керек, вытечка дейді ғой орысша айтқанда. Осы жұмыстар қалай жүреді екен? Енді Қазтрансаймақ аймақтардың енді біз енді олар өздерінше жаңағы жұмыстарын жүргізеді, жалпы түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Олар бізбен жүрген кезде рейдке шығып, осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатады. Бірақ олар техникалық байқаудан өткізеді. Жалпы енді осы жылыту маусымының алдында, осы газды пайдаланар алдында осындай техникалық байқаудан өткізіп, жарамды жарамсыздығын анықтап, әрі қарай қолдануға жарамды, жарамсыз, мысалы жарамсыз болса, қандай да жарамсыз нені сол қалыпқа дұрыс жұмыс қалпына келтіру бойынша жұмыстар атқарып жатады. Яғни бірлескен түрде рейдке шығасыздар? Бірлескен түрде біз бірге рейдке шығамыз. Бізбен бірге рейдке шығып, олар өздерінің осы газға байланысты түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Осы уақытқа дейін шамамен қанша рейд жүргізілді? Енді бұл жылыту маусым кезеңдерінде атқарылған істерге жатады ғой. Жалпы осылардың қатарына кіреді, жалпы тағы да басқа қандай істер өткізілді? Мына сіздер әлеуметтік желілерден де, мысалы өзімізде сіздермен бірге рейдке шыққан кезде жаңағы арнайы қондырғылар, қондырып жүрсіздер, ескерту құралдарын сол бойынша ақпарат беріп кетсеңіз. Енді бізде енді қала бойынша 500-ден астам осы әлеуметтік осал топ отбасылар тіркелген. Жалпы көп балалы, жағдайы нашар отбасылардың осы тізімі жасақталып, 500-ден астам отбасы тіркелген. Енді ең бірінші біздің мақсатымыз осы жылыту маусымы басталғанда осы әлеуметтік осал топты 100%-ға үйлерін аралап, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, үнпарақ таратып, осы мақсатта біз жұмыс жасаймыз. Әрине, бұл енді жыл басын, осы жылыту маусымы басталғанда біз 100%-ға аралап шықтық. Сонымен қатар енді мынау көмір қышқыл газын, табиғи газды анықтайтын датчиктер қондырамыз. Енді мынау әкімдіктің осындай алып берген датчиктерлерін осы әлеуметтік осал топтағы отбасылардың үйлеріне қондырамыз. Қазіргі таңда енді барлығы 100-ге жуық қондырғылар құрылды. Енді бұл жұмыстар осы жылыту маусымының аяғына дейін өз жалғасын табатын болады. Сонымен қатар енді айта кететін болсақ, енді бізде төтенше жағдайлар басқармасы бар, енді өрт сөндіру қызметкерлері бар. Олар енді аптасына күнделікті рейд жұмыстарын жасайды, түсіндірме жұмыстарын жасайды. Енді әрқандай осы қала бойынша өз аймағына бөлінген өрт сөндіру бөлім қызметкерлері сол өздерінің бекітілген аймақ бойынша үгіт насихат жұмыстарын жүргізеді. Және де сенбі, жексенбі күндері бізде барлық осы департамент қызметкерлері бар. Мынау полиция қызметкерлері, жергілікті атқару орган қызметкерлері мен Қазтрансаймақ бар, волонтерлар бар. Осылардың барлығымен бірігіп осындай рейд, осындай шараларын жүргіземіз. Осының барысында қала көлемінде қазір 22 мыңнан астам тұрғын үй араланды. Соған барлығы 46 мыңға жуық үнпарақ таратылған. Үнпарақ таратылып, осындай түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Манағы дабыл қаққыштар бар ғой, өзіңіз айтып өткен. Олар енді тегін түрде орнатылады ғой? Иә, тегін түрде біздің қызметкерлермен тегін түрде орнатылып, қалай қолданылу керек,
қандай жаңағы звук берген кезде қайда хабарласу керек, оның барлығын осындай нұсқаулығын түсіндірме сол үйдің тұрғынына түсіндіріп кетеміз. Мәселен, сол дабыл қаққан уақытта тұрғын не істеу керек? Соны бір қысқаша айтып өтсеңіз. Е, дабыл қаққан уақытта енді жалпы былай қарап отсаңыздар, үйде енді бізде қазір көмірсу газы түнгі уақытта мысалы орын алатын болса, адам ұйықтап жатқан кезде енді оны сезбейді. Әрине, сол ұйықтаған кезде сол көмірсу газына демалып, сонымен ол уланып қалуы мүмкін. Енді қайғылы жағдайға ұшырауы да мүмкін. Енді ол оянбай ары қарай солай кетіп қалуы мүмкін. Сол себепті біз осы дабыл қаққыш датчиктерді орын дабыл қаққыштарды орнатамыз. Енді олар осы көмірсу газы шыққан кезде олар звук береді. Өздері. Сол звукқа енді біздің енді мақсат осы жаңағы тұрғындар қатты ұйқыға кеткенде оянсын деген. Енді осындай жағдайлар орын алып осындай звук шығарған кезде 101-112 телефонына хабарласу қажет. Кез-келген уақытта, иә? Енді мына алдағы уақытта осы жылыту маусымы сәуір айына дейін жалғасады ғой, иә? Сәуір айына дейін жалғасады. Қандай жоспарларыңыз бар тағы да? Жалпы алдағы уақытта енді бізде басым енді жұмыс сол профилактикалық жұмыс болғандықтан біз енді басым бағыт осы профилактикаға бөлеміз. Үгіт-насихат енді осы қала көлеміндегі тұрғын үйлердің барлығын дерлік осы қамтып, барлығына дерлік үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, үнпарақтар таратып, түсіндірме жұмыстарын жүргізетін боламыз. Жалпы одан басқа енді қазір әлеуметтік желілерде қазір енді бейнероликтер түсіріп, бейнероликтер арқылы түсіндіру жұмыстары, сонымен қатар енді мына бізде халық көп жиналатын мынау енді жаңа сауда үйлері бар, мынау вокзал, цон деген сияқты осы жерлерде осындай телевизорда осы видеороликтер көрсету, енді қандай да бір осы адамдар қандай да бір не алсын, сабақ алсын, көрсін деген мақсатпен енді осындай жұмыстарды атқаратын боламыз. Сонымен қатар енді қазіргі таңда біз енді мынау қазір осы қала көлемінде мектептер, оқу орындары, мынау жоғары оқу орындары, колледждер, арнайы оқу орындар осылардың барлығын қамтып осы үгіт-насихат жұмыстарын түсіндіретін боламыз. Қаншама студенттер бар, қаншама мұғалімдер бар, осылардың барлығына барлығын жинап осындай видеороликтер көрсетіп түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді барынша барлығын қамтуға тырысамыз. Себебі осы қаланың әрбір тұрғынының өмірі біз үшін қымбат. Түсінікті, рахмет. Қадірмен телекөрермен, анығында қоғамдық саяси бағдарламасы тікелей эфирде өтіп жатқанын естеріңізге саламыз. Егер де бүгінгі бағдарламаның қонағына қояр сұрағыңыз болса, 95-68-26 байланыс нөмірімізге хабарласып қойсаңыздар болады. Аудандарымыз үшін қала коды 871-22 және де 8702-027-84-02 WhatsApp әлеуметтік желімізге өз сұрағыңызды жазбаша түрде қалдырсаңыз, біз сізге міндетті түрде жауап береміз. Еске сала кетейік, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы қауіп қайдан демеңіз. Әрмаңыра жалғастырайық, енді бізде соңғы кезде дала өрттері көбейіп кетті ғой. Осы орман дала өрттерінің алдын алу бойынша қандай жұмыстар жүргізілді? Осы күні кеше қаланың өзінде көк тұман басты ғой. Е, жалпы енді бұл атап айтатын болсақ, енді бұл енді Каспий жағалауының жиегіндегі қамыстар, енді бұл енді Атырауда жалпы таңсық емес. Жыл сайын осы Каспий жағалауындағы қамыстың өртенуі болады. Енді бұлардың себебі де әртүрлі. Жалпы аңшылар болады өртейтін, осылардың салдарынан жаңағы осы қамыс өрті өртенеді. Сонымен қатар енді қамыстың білесіздер тамыры жердің астында, осы тамыр арқылы өртеніп, өрт мына жерден ана жерге осындай көшіп, әр жерге көшіп өртене береді. Осыған байланысты сонымен қатар осылай әр жерге көшу салдарынан оны енді өшіруде қиындық туғызады. Сонымен қатар ол жер енді балшық болғаннан кейін көлік бара алмайды. Жалпы енді соған байланысты қиындықтар туып жатады жалпы. Ну бірақ енді қанша қиындық туса да біз енді осы дала өрттері болған кезде енді барынша қызметкерлері басына жіберіп, тікұшақ көтеріп, олардың арқасында енді сөндіріп жүрміз қазіргі кезде. Енді бұл бойынша енді жұмыстар жалпы көктемді кезде жасалады ең бірінші. Енді қазір алып қарайтын болсақ, енді былтырғы жылы бізде есепте үш орман өрті орын алған. Осы сонымен қатар дала өрттері, екі дала өрті тіркелген былтырғы жылда. Енді бұлардың алдын алу бойынша бізде осы ертең көктем басталған кезде бізде жергілікті атқару органдарымен
Осы қала әкімімен жоспар бекітіледі. Осы жоспар бойынша біз жұмыс жасаймыз. Жоспарда енді мобильдік топтар құрылады, күнделікті аралау жұмыстары, сонымен қатар дрон арқылы біз жаңағы ұшырып осы өрт қауіпсіздік енді бұзып атқан адамдар аңшылар болса осындайларды анықтауға тырысамыз. Сонымен қатар мынау енді ертең мамыр айында осы дала өрттерін сөндіру бойынша осы ауылдық округтерден ерікті өрт сөндіру жасағы құрылған осы жасақтармен осы жаттығулар жүргіземіз дала өртін сөндіру бойынша. Енді осы тұста техника жеткілікті ме сіздерде? Енді осы тұста техника жеткілікті болғанда енді бізде қала бойынша өзімізде техникалар бар, өрт сөндіру техникалары енді техника жеткілікті. Бізде одан бөлек мынау енді жергілікті атқару органдарының техникалары бар, оларға қарасты ауылдық округтердің өздерінің техникалары бар, осы ерікті өрт сөндіру жасағына бекітілген. Осы техникалар арқылы осы өрттерді сөндіреміз. Бұл жалпы жеткілікті десе болады. Алдына маман тапшылығы ше? Енді маман тапшылығы қазіргі таңда енді маман тапшылығы болғанда енді бізде енді барынша енді қаншалық қалай айтсақ болады, енді мамандар барынша бар. Енді әзірге вакантты орындар да бар, бірақ бұл бойынша қазір кадр қызметкерлері жұмыс жасауда, мамандарды тарту бар қызметкермен осы барынша қызмет атқарамыз. Жақсы, түсінікті, рахмет. Енді осы орман дала өрттеріндегі өрттердің алдын алу жөніндегі комиссия жүргізу жоспарда бар ма? Жалпы иә, ол комиссия жүргізіледі орман өрттері бойынша. Енді комиссия құрылады, енді комиссия болғанда осы жергілікті атқарушы орган қызметкерлері арасынан және де полиция қызметкерлері, біздің төтенше жағдайлар қызметкерлері, орман шаруашылығының ақжайық резерват қызметкерлері арасынан осы мобильдік топ құрылады. Осы мобильдік топтар осындай аралау жұмыстарын жүргізеді күнделікті. Күнделікті жүргізеді дейсіз? Күнделікті жүргіземіз, да. Ертең жаз айларында күнделікті біз жүргізетін боламыз. Себебі енді ол жалпы бір күні болады, бір күні болмайды деген сөз емес. Ол күнде орын алуы мүмкін. Сол себепті біз барынша күнделікті жүргіземіз ол жұмыстарды. Кезең-кезеңмен жүргізеді дейсіз ғой. Енді мына Атырау осы шаһарымыздың қала аумағында қанша орман қоры бар? Жалпы енді Атырау қаласының осы айта кететін болсақ, енді бір орман қоры бар. Енді ол енді өздеріңізге белгілі ақжайық резерваты. Сол орман қоры. Осында ғой жаңағы өрттің басым көпшілігі осы ақжайық резерватының аумағында орын алады. Мына енді осы қала аумағында дала және орман өрттерінің алдын алу мақсатында қанша мобильді топ құрылды? Жалпы енді осы алдағы жылы бізде осы өткен 2022 жылы барлығы осы қала төңірегінде барлығы 8 мобильдік топ құрылып, құрамында 89 адам болған. Енді осы мобильдік топтардың барлығы күнделікті жұмыс жасайды. Барлығы 8 мобильдік топ құрылды. Осы жаңағы айтып өткен орман шаруашылығы қызметкерлері арасынан, осыны төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері арасынан, жергілікті атқарушы орган мен жергілікті полиция қызметкерлері арасынан осындай мобильдік топ құрылады. Енді барлығы 8 мобильдік топ болды. Оның құрамында 89 адам болды. Енді мына апат айтып келмейді ғой, осы аяқ асты өрт болған жағдайда осы орман дала өрттеріне қатысты мемлекеттік және де мына өзге де мекемелер тарапынан көмек көрсетіле ме сіздерге? Жалпы енді бізде далада дала өрттері болып жатқан жағдайда, жалпы енді ол далалық өрттерге бізде арнайы құрылған ерікті өрт сөндіру жасақтары бар, мынау ауылдық әкімдіктерден құрылған солардың жасақтары бар. Олардың техникалары бар, енді тракторлары бар. Осы техникаларын біз жұмылдырамыз дала өрттеріне. Ең бастысы осы күш құралдарын жұмылдырамыз. Осы манағы ерікті өрт сөндіру құрамалары туралы толығырақ айтып берсеңіз, бұл қалай жасақталған нәрсе? Ерікті өрт сөндіру жасағы енді қазір айта кететін болсақ, ол бізде барлығы қала көлемінде 7 ерікті өрт сөндіру жасағы құрылған, барлығы 92 адам құрамында. Енді бұл ерікті өрт сөндіру жасағы айтып тұрғандай осы ерікті адамдардың тобынан құралады. Әрбір ауылдық округте құралған. Енді оларға арнайы осы ауылдық округ әкімдерінің өкімімен құрылады. Сол өкімнің құрамында болады. Енді қазіргі таңда алдағы уақытта енді осы қоғамдық бірлестік қылып құруға жұмыс жасап жатырмыз. Ерікті өрт сөндіру жасақтарын енді осы қоғамдық бірлестік құрып,
сол бірлестіктің құрамында болады. Барлығы заңды жаңағы әділет департаментіне тіркеліп, заңды болып тіркелеміз. А қазірге осы ауыл әкімдерінің өкімімен құрылған бұл ерікті өрт сөндіру жасағы. Сұндыр рахмет. Енді мына қазіргі кезде осы құтқарушы боламын деген жаңағы оқушыларымыз болуы мүмкін, азаматтарымыз болуы мүмкін. Осы тілсіз жолмен күресетін ержүрек батырларды даярлайтын арнайы оқу орындары бар ма қаламызда? Әй, бізде жалпы ержүрек осы енді біздің оқуда ержүрек осындай боламын, өрт сөндіруші боламын, өрт сөндіру қызметкері боламын дейтін осындай жасөспірімдерге бізде арнайы Көкшетау қаласында Төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты Мәлік Абдуллин атындағы азаматтық қорғау академиясы бар. Осы академияда білім алып, осындай қызмет атқаруға болады жалпы. Жалпы талаптары қандай? Енді талаптарын айтып өтетін болсақ, енді жалпы бұл Мәлік Абдуллин атындағы азаматтық қорғау академиясына жалпы орта білімі бар, орта білім бітірген, осы мектеп бітірген. Жасы 16-ға толған. Балалар талады. Енді биылғы жылдан бастап осы бұрын тек ер балалар болатын, осы жылдан бастап қазір қыз балаларға да оқуға түсуге болады, оқуға болады. Онда күндізгі оқу факультетінде осы қыз балаларға да оқуға орындар ашылды осы жылдан бастап. Енді айта кететін болсақ, бұл енді түсу, ол енді жаңағы мектептегі ұбт-дан алған балмен сосын дене шынықтыру психофизиологиялық жетістіктері бойынша жалпы осы жаңағы нормативтерді тапсыра отырып және денсаулығы қалыпты жағдайда осы қызмет етуге жарамды 16 жасқа толған балалар оқуға түсіруге болады. Енді мұнда айта кететін жағдай, енді бұл академия өзі барлығы 4 жыл оқиды. 4 жылдың ішінде енді 3 жыл ер балаларға казармада жатып осындай оқиды. 4-ші курс осында пәтерде жатып оқиды. Ал қыз балдар пәтерде жатып оқиды. Казармада жатпайды. Пәтер жалдап өз ақысына пәтер жалдап оқуға болады. Жалпы енді бұл оқуды бітіргеннен кейін арнайы лейтенант атағы беріліп, осындай осы еліміздің Төтенше жағдайлар министрлігіне қызметке қойылады. Енді мына қазіргі қаламызда өзекті болып отырған су және де мұз қауіпсіздігіне тоқталайық, Ғабит мырза. Қадірмен телекөрермен, бүгінгі хабарымыздың қонағына қояр сұрағыңыз болса 95-68-26 байланыс нөмірімізге хабарласып қойсаңыздар болады, немесе 8702-027-8402 WhatsApp әлеуметтік желімізге өз сұрағыңызды жазбаша түрде қалдырсаңыз, біз сізге міндетті түрде жауап береміз. Бізде осы су қауіпсіздігі бойынша, мұз қауіпсіздігі бойынша сұрақ келіп түсті. Қайырлы кеш, жайықтың қатқалы біраз болды. Атыраудың халқы көбі дерлік сол жерде алдын алу шаралары жүргізіп жатыр ма? Жалпы жайық өзенінде мұздың қалыңдығы қандай қазіргі уақытта? Жалпы атап өтетін болсақ, енді облыс көлемінде жайық өзенінің жалпы мұздың қалыңдығы 40 сантиметрден 10 сантиметрге дейін болады. Енді атап айтатын болсақ, бұл енді Индер ауданында қазіргі бүгінгі көрсеткіш бойынша 40 сантиметр мұздың қалыңдығы. Енді қаланы алатын болсақ, бұл қала төңірегінде 30-дан 20 сантиметрге дейін әр жерде әрқалай. Енді 10 сантиметр бұл енді Құрманғазы ауданында тіркелген, Құрманғазы ауданында осы 10 сантиметрді құрап отыр. Жалпы енді бұл айтатын болсақ, күнделікті мұздың үстіндегі мұз қауіпсіздігі бойынша күнделікті рейд жұмыстары, түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Енді қазір білесіздер, қалғын қар жауды. Қазгидрометтің ақпараты бойынша күнде енді жылыну күн жылына бастайды. Сонымен қатар енді білесіздер, қар жауғаннан кейін қардың асты жылы болып мұз ери бастайды. Енді қазір енді біз халықтың ұғымы бойынша мынау енді дала аяз, мұз қатып тұр деп мұздың үстінде қазір жүреді, бірақ алайда қазір қар жауғаннан кейін қардың асты уже мұз еріп, мұздың қалай еріп мұзға түсіп кеткенін байқамайды. Сол себепті қазір мұзда жүру өте қауіпті болып саналады. Енді барынша бұл жұмыстарды біз атқарып отырмыз күнделікті. Таңертеңнен кешке дейін осы құтқару қызметінің қызметкерлерімен осындай түсіндірме жұмыстары, үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда енді балық аулаушылар да жайық өзенінде өте көп. Қарап отырсақ, сонымен қатар қазір енді
қар жауғалы бері, мынау енді облыстық әкімдік ғимаратының тұсындағы осы жайық өзенінде халық өте көп жиналып, осы сырғанау, ойнау орын алуда соңғы кездері осы қар жауғалы бері. Бірақ бұл өте қауіпті. Сол себепті қауіпсіздікті сақтап, барынша мұздың үстінде жүрмеуге осы Атырау қаласының тұрғындары мен қонақтарын шақырамыз. Енді бұл жерде өзімізде күнде жүргенде көріп жүрміз ғой. Адамдар енді ана жерде былайша айтқанда үстінен қарағанда құмырсқа секілді шығырып жүр. Енді барлығы бір жерге жиналған кезде мұздың сынып кету, қопарып кету қаупі бар. Қаупі бар. Енді осы сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар жасалып жатыр? Қандай шара қолданылады? Енді жалпы біздің тарапымыздан тек қазіргі кезде бұл үгіт-насихат жұмыстары, енді біз белгі осы қала көлемінде 130-ға жуық белгі қойғанбыз. Осы қалалық осы әкімдіктің тапсырмасымен және де осы мынау солардың ұйымдастыруымен жалпы 130-ға жуық белгі мұздың үстінен өтуге болмайды деген белгі қойғанбыз. Алайда енді қазір барлығына белгілі осы сырғанау жұмыстары, сонымен қатар балық аулау. Қазір енді жалпы айта кететін болсақ, біздің қызметкерлермен күнделікті үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, біз мұздан шығаруға тырысамыз. Алайда бұл мұздан шықпаған тұрғын осы халыққа енді полиция қызметкерлерін шақырып, солардың көмегі арқылы біз шығарып жатырмыз жалпы соңғы кездері. Күні кеше енді әлеуметтік желіде енді көрдік қой, ана жақтан қанша сіздер айқайлап тұрсаңыз да халық енді құлақ аспай жатыр. Құлақ аспай жатыр. Айыппұл бір нәрсе қарастырылған ба? Енді бұған қарсы айыппұл енді тек ол полиция қызметкерлерінде, полиция қызметкерлері бұл бойынша жаза қолданатын болады, шара қолданатын болады. Енді қазіргі таңда біздің қолымызда енді айыппұл қолдану құқығы жоқ, тек біздегі үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, осы халықты намазда жүрмеуге шақыру. Енді тыңдамаған халықтар бойынша бұл полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгіну. Ары қарай шара қолданатын, ол енді полиция қызметкерлері ары қарай шара қолдана береді. Енді мынау айта кететін жайт, енді өздеріңізге белгілі, былтырдан бері енді мынау қайғылы оқиғалар тіркелуде. Жалпы балық аулау кезінде енді былай айта кететін болсақ, 5 қаңтар күні бізде осы мынау балықшы көпірінің қасында осы балық аулап осы мұзға кеткен фактісі орын алған. Былтырғы жылы анау Перетаска каналының бойында осы мұздың үстінде жүріп кішкентай бала қайтыс болғаны өздеріңізге мәлім. Енді қазір балық аулаушылар өте көп, мұзы тесіп тастаған, сол тесіп тастаған мұздар қазір қар жауып және еріп қазір сол тесілген мұздар ұлғаюда. Қазір енді сол жерден түсіп кетуі мүмкін адамдардың мұз ойлап түсіп кету қаупі бар. Енді осы қауіпсіздік ережелерін барынша сақтауға шақырамыз халықты. Енді мына 2023 жылдың басынан осы қазіргі кезде қысқы мезгілдегі статистиканы айтып өте аласыз ба? Қанша адам осы суға кетті деген сияқты? Енді жалпы айта кететін болсақ, енді бұл 2023 жылдан осы бір қайғылы жағдай тіркелген. Осы именно ол жаңа 5 қаңтарда 2022 жылы Атырау қаласында осы мұз астына түсіп кету осы қайғылы жағдай. Енді одан бөлекте жаңағы әлеуметтік желілерді қарап отырсаңыздар, мұзға кету фактілері болды, бірақ енді дер кезінде құтқарылған кездер болды. Енді адамдар енді қайғылы жағдайға ұшыраған жоқ, бірақ енді сол жерде жүрген адамдардың көмегімен, құтқарушылардың көмегімен дер кезінде осы адамдар құтқарылды. Бірақ алайда осыған қарамастан осы мұздағы қауіпсіздікті халық тарапынан сақтамау орын алуда. Енді айта кететін енді жағдай, бұл әр адамның өмірі өз қолында. Сол себепті енді барлығыңыз осы қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет деп есептеймін жалпы. Ал мына департамент тарапынан қазіргі кезде қандай іс-шаралар атқарылды? Енді департамент шараларын айта кететін болсақ, бұл енді мұздан өтуге тыйым салу, сонымен қатар осы мынау жаңа күнделікті рейд жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тоже билбордтар ілінді осы қала төңірегінде. Жаңағындай осы көп адам көп жиналатын Дина базары бар, ойын сауық кешендері бар, сауда үйлері бар. Осы жерлердің барлығына бейнероликтер түсіріп жатыр, бейнероликтер қойып жатыр. Сонымен қатар мынау енді рейд жұмыстары жүргізілді. Қазір 4000-ден астам рейд жүргізіліп, осы біздің қызметкерлермен 8000-ден астам үнпарақтар таратылған жалпы.
Сонымен қатар мынау енді орман шаруашылығының осы жануарлар дүниесін қорғау қызметінің қызметкерлерімен бірлесіп мынау мұзағы балық аулау бойынша осы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Енді балық аулау кезінде қауіпсіздік мұздағы отырады. Осыған байланысты біз қауіпсіздік шараларын осы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді мына қазір көңіл көтеріп жүрген адамдар көп қой мына мұздың үстінде. Оның алдында осы балық аулаушылар топ болып отыратын болды мұздың үстінде. Енді бұларға да осы полиция департаменті шара қолданады ғой сіздер. Шара қолданады, иә. Біз енді барып, біз өзімізше енді түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, бізді тыңдамаған жағдайда ол полиция қызметкерлерін шақырамыз. Полиция қызметкерлерімен түсіндірме жұмыстары жүргізіледі, шара қолданылады. Енді осындай жұмыстар атқарылуда. Енді қазір халыққа айта кететін болсам, қазір енді ауа райы күрт жылуына байланысты енді мұзда жүру өте қауіпті. Барынша мұзда жүрмеуге, осы мұзда қауіпсіздікті сақтауға шақырамыз. Қазір енді қазгидрометтің берілген мәліметі бойынша енді алдағы уақытта тағы келесі аптада осы қар жауады. Одан кейін осы күрт күн жылайын деп тұр. Күн жылығанда енді қардың астында білінбейді мұз, бетінде қар жатқаннан кейін мұз деп ойлаймыз. Бірақ мұздың уже еріп, мұз жаңағы еріп білінбеуі мүмкін. Осыған байланысты мұзға кету фактілер орын алуы мүмкін. Осылардың алдын алу бойынша осы ескертетініміз мұздағы қауіпсіздікті сақтап мұзға түспеуге шақырамыз. Әсіресе қазір ересектерге қарағанда мына балаларға ойнаған қызық қой мұздың үстінде. Осыған байланысты қауіпсіздік ережелеріне кімдер үйретеді? Сіздер мына мектептерге барасыздар ма? Және осы тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін қалай жеткізесіздер? Әкімдік тарапынан бір қолдау көрсетіледі ме сіздерге? Жалпы әкімдік тарапынан қолдау көрсетіледі. Енді біз енді ішкі саясат бөлімі арқылы біз енді бүкіл жергілікті баспа беттерінде осындай мақалалар жариялап жатырмыз. Сонымен қатар мынау жаңа мектептерде оқу орындарында үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Әрбір оқушымен, әрбір мұғалімдермен. Сонымен қатар енді қазірде біздің қызметкерлер осы енді мектеп директорларының көмегі арқылы осы мектептердегі ата-аналар чатына қосылып, осы чатта түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Әлеуметтік желі арқылы, WhatsApp әлеуметтік чат арқылы осы енді бейнероликтер, түсіндірме жұмыстарын осы чатқа салып жүргізудеміз. Рахмет. Енді мына аудандардағы мұз жағдай қалай? Аудандар бойынша өзі жауапты мамандар бар ма? Мәселен, бөлімде. Енді аудандар бойынша жауапты мамандар, енді барлық аудандарда жауапты мамандар бар. Жалпы енді бізде құтқару қызметі осы қалада құрылған, сонымен қатар Жылой ауданы мен Құрманғазы аудандарында құрылған. Енді ол жақта да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді құтқарушылар жоқ аудандарда төтенше жағдайлар бөлімдерінің қызметкерлері осындай жұмыстарды атқаруда. Үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу атқарылуда осы шаралар. Егер де осы өрт қауіпсіздігі бойынша да, су қауіпсіздігі бойынша да осы ауданда оқыс жағдай орын алса, жедел әрекет алуға мүмкіндіктеріңіз бар ма? Енді жедел әрекет алуға мүмкіндігім бар. Әрине енді әрбір ауданда өрт оқиғасы орын алса, әрбір ауданда өрт сөндіру бөлімдері бар. Қызметкерлермен жабдықталған, арнайы техникалармен жабдықталған. Және де бізде осы Құрманғазы Жылой аудандарында құтқару қызметтері бар. Одан бөлек осы қалада құтқару қызметкерлері бар. Қай жер жақын сол бөлімнен құтқару қызметтерін осындай оқыс жағдай алғанда жолданады оқиға орнына. Яғни барынша жақын жерден тартуға тырысасыздар, иә? Тартуға тырысамыз. Қаладан да жіберіледі ғой сонда? Қаладан да жіберіледі. Техника жіберіледі, арнайы мамандар жіберіледі. Тікұшақтар барлығы бар. Барлығы бар. Енді осы мына мұздағы оқиғалардың алдын алу үшін техника, құтқару құралдары жеткілікті ме жалпы? Жалпы қалай жүзеге асады? Жалпы енді мұздағы құтқару бойынша енді жеткілікті барлығына енді арнайы киімдермен енді немен жабдықталған, арнайы құралдармен жабдықталған, құтқарушылар арнайы техникалармен жабдықталған. Енді барлығы қазіргі кезеңде жеткілікті. Енді мына қазіргі суық кезде мұздағы қауіпсіздік оңай емес. Күні кеше сүңгуірлердің жұмыстарын да көріп жатырмыз. Қысқы кезде судың астына салқындыққа қарамастан түсіп кетіп жатыр іздеуге. Енді осы тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін толық айтып өте аласыз ба? Қандай жағдайда мұз қауіпсіз? Егер мұз ойылып батып бара жатқан жағдайда қандай іс-әрекет жасау керек деген сияқты? Енді жалпы бұл енді мұздағы қауіпсіздік енді қазіргі таңда күннің жылынуына байланысты мұз енді қауіпсіз деп айта алмаймын. Қауіпті болып саналады. Сол себепті мұздың үстінде жүрмеуге шақырамын. Балық аулауға да тоже мұздың үстінде
уламауга кеңеш берем. Энди муз азыр күнүнгө калыңдыгы азайып баратыр. Сол себепте энди жанагы муз үстүнө жүрүүгө барынша жүрмөөгө чакырам. Сонун катар энди музга батып бараткан адам болмаса сондай бир окуялар орун алып аткан жагдайда жалпы байкап калсаңыздар 112 101 кызметине кабарласыңыздар. Сонун катар энди бизде муз коопсуздугунан катар өрт коопсуздугу бар. Өрт коопсуздугунун жалпы осы кала халкына айтатыным жалпы балаларды үйдө кароосуз калдырмаңыздар. Анау энди үйдөн чыгып бара жатканда электр кондурларын сөндүрүп чыгыңыздар, сөндүрүлүүн кадагалаңыздар. Сонун катар үйдө темеки чегүүгө тыйым салынат. Сонун катар энди Нанды казыргы таңда балкон өрттери өртөнүп атыр. Энди балкондун көбүсү энди жабылмаган, ашык. Сол себептен де төбөдөгү шеккен темеки ал балконго түшүп, ушундай өрт окуялары орун алууда. Энди барынча балконго эчтеңе сактамауга, балконду таза ставага кеңеш беребиз. Сонун катар энди акау турган электр кондурларын пайдаланбауга, энди мүржөлөрдү әр ай сайын тазартып тұруға, тамақта осындай газ плитада тұрған тамақты қараусыз қалдыруға, балалардың жаңағы шырпыны осындай қолжетімді жеріне қоймауға, осындай қарапайым ережелерді сақтауға осы қала халқын шақырамын. Рахмет Ғабит мырза, енді бізге берілген уақытта таяп қалды. Сіздер осы эфирімізге өз уақыттарыңыз бөліп келген үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз. Ғабит мырза, қорытынды сөз кезек өзіңізде, алдағы жоспарларыңыз болса бүгінгі бағдарламаны түйіндеп жіберсеңіз. Енді барынша біз енді біздің айтатынымыз осы халықтың өмірі, денсаулығы бізге ең құндысы. Енді осы бағытта біз жұмыс жасаймыз. Аянбай 24 сағат барынша түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді тек менің айтатыным осы қала халқына осы енді құтқарушылар қызметкерлерімен жүргізілген үгіт-насихат жұмыстарын барынша назарға алып сол ережелерді сақтауға шақырам. Берілген үнпарақтарды дұрыстап оқып, сол үнпарақта көрсетілген ережелерді сақтап, өрт қауіпсіздігін сақтап, осындай жағдайлардан аулақ болуға шақырам. Қадірмен телекөрермен, сіздермен бірге болған анығында қоғамдық саяси бағдарламасы жалпы бүгін эфирімізде облыстағы су қауіпсіздігі, өрт қауіпсіздігі, қазіргі кезеңде өзекті болып отырған мұз қауіпсіздігі жөнінде біраз мәселелердің анығын айттық. Бүгін бізде қонақта болған Атырау қаласы төтенше жағдайлар басқармасының бастығы азаматтық қорғау майоры Бабаев Ғабит Әбдінабиұлы, сізге көп-көп рахмет айтамыз. Қадірмен телекөрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Нұрсұлтан Нұрсейіт, анығын айтайық.